Президент сайлауын өткізу әлемдік дағдарыстан қысылмай шығуымыздың кепілі дейді Қарағанды жұрты. Бұл әрі елдегі ауыз бірліктің көрінісі. Нұрлы жол экономикалық саясатын сәтті жүзеге асыру қолға алынған мемлекеттік бағдарламаларды аяғына дейін жеткізу үшін президент сайлауын өткізгеніміз дұрыс дейді Кенді шаһар тұрғындары. Нұрлы жол бағдарламасын іске асыру үшін қазір біз бірлік қажет, және де осы бірліктің арқасында елімізді, халқымызды, егеменді Қазақстанды жаңа деңгейге көтеру, бұл деген осындай саяси үлкен науқан шараны талап етеді. Халық өзінің қолдауын көрсетсе, ол біздің Қазақстанның әлемге деген өзінің әлемнің алдындағы бірлігінің белгісі ретінде. Сондықтан қазіргі уақытта алдын ала шара ретінде сайлауды өткізіп алып, содан кейін нұрлы жол бағдарламасын жүзеге асыру үшін қолдауымызды көрсету, ол бір патриоттықтың белгісі де бір жағы. Мен ойлаймын, бұл өте уақытлы және дер кезінде көтерілген мәселе деп. Өткен жылғы нұрлы жол болашаққа бастар жол атты халыққа арнаған жолдауында осы біраз бағдарламалар қабылданды. Сол бағдарламалардың іске асуына баршамыз күш жігерімізді салуымыз керек деп ойлаймын.